Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, келей жерде бет-бет бағдарламасы, сіздермен бірге мен, Берік Уәли. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының әділет министрі Азамат Исқараев. Студиямызға қош келдіңіз, Азамат Несіпбайұлы. Өздеріңіз білесіздер, жақында ғана мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының жеке қабылдауында болдыңыз. Әділет органдарының атқарып жатқан жұмысы, болашақ осы жоспарлармен таныстырдыңыз, баяндадыңыз, жалпы осы президент заңнамалардың сапасын арттыру қажет деп нақты тапсырмалар берді. Ендеше осы әділет министрлігіне қандай болашақта осы қай бағытта жұмысты күшейту қажет, салада қандай жаңашылдықтар мен өзгерістер бар, әңгімемізді осы президенттің қабылдауында болып шыққаннан кейінгі қандай тапсырмалар берілді содан бастасақ. Армысыздар, құрметті көрермендер. Расында да президенттің тапсырмалары нақты осы әділет министрлігінің заңнама саласын жүйесін жетілдіру бойынша берілген. Және де ол заңнама саласын күшейту, ол сараптамасын нығайту жұмыстарын біз бастадық. Министрліктің қарамағындағы ведомствоаралық заң жобалау комиссиясының жұмысын күшейтіп, бірінші фильтр ретінде біз қарастырып атырмыз. Яғни, кез келген заң жобасының тұжырымдамасын жан-жақты қарап, жан-жақты саралап, және де ғылыми көзді тұрғысынан қарастырып, көпшіліктің алдына салуды енді талап етеміз. Көпшілікпен бірге істеген пішкен тон келте болмасы дейді, сондықтан сондай заң жобаларын нақты осындай мықты фильтрден өткіземіз. Ол бірінші фильтр ретінде қарастырылады. Екінші фильтр ретінде біз мына жасанды интеллект дейді, қазіргі заманның талабы, ол осы ғылым мен техниканың жетістігіне орай біз заң жобаларын сараптау кезінде осы жасанды интеллекттің кейбір элементтерін өз жұмысымызға енгізе бастаймыз, және машина оқитындай тек мәтіндерді сараптау арқылы біз техникалық ақауларды, адами факторларды және жалпы заң сапасының жоғарылауын қамтамасыз етеміз деп ойлаймыз. Үшінші фильтр ретінде осы заңнаманы жетілдіру саласында біздің пайымдауымыз бойынша ол біздің ғалымдардың күшіне біз сүйенеміз деп ойлаймыз. Біздің өзіміздің отандық ғылым мектебінің соңғы кездері артта қалып қалуы, ол заң жобалау саласына өте аз тартылу болып есептеймін, және бұл концептуалды қателік деп ойлаймын. Біз өзіміздің ұлттық заңнаманы қалыптастыру кезінде өзіміздің отандық ғалымдардың күшіне сүйеніп, солардың көмегін пайдаланып заңнаманы қалыптастыруымыз керек, өйткені ондай болмаса, керісінше жағдай болса, біз шетелдік ғылымның жетістерін имплементацияласақ, ертең сұрақтар болуы мүмкін, өзіміздің ұлттық заңнамамызға теріс әсер етуі мүмкін. Жақсы. Енді заң жобасы, жалпы заңның сапасы дегенде осы көптен бері, осы көптен айтылып көтеріліп жүрген мәселелердің бірі осы заңның сапасы, осы заңнамасының сапасын арттыруда білікті мамандар мен сарапшылардың керек екені сөзсіз. Қаншалықты бізде бұл жеткілікті, бұл жағы, бұл мәселені қалайсыздар, шешіп жатырсыздар? Рахмет сұрағыңыз үшін. Бұл өте маңызды мәселе. Әрине де заңның сапасын жоғары деңгейде жеткізу үшін, саралау үшін, ол біздің ғалымдардың және өзіміздің сараптамашылардың біліктілігі биік болу керек. Біздің өзіміздің отандық ғалымдардың ғылыми мектебі бар. Майдан Күнтурал, Сүлейменов, мысалы Марат Алдоңғарұлы, Сәрсенбаев сияқты. Осындай еліміздің елеулі азаматтарымыз, ғалымдарымыздың күшіне, олардың біліктілігіне, білімдеріне сүйене отырып, біз осындай заң саласын, заңнама сараптау жұмысын жаңа деңгейге жеткізіп өсіруіміз керек біз деп ойлаймыз. Осы мемлекет басшысына қылмыстық, одан кейін мына қылмыстық процессуалдық кодекстерге ревизия жасалғандығы туралы баяндадыңыз. Осы күні кеше кірген кезде мемлекет басшысының қабылдауында болғанда осы тұста президенттің жолдауында айтқан бір сөзі ойға оралып отыр. Содан енді үзінді келтірсем, қылмыстық және қылмыстық процестік кодекстерді мұқият саралап, ондағы қолданылмайтын
және сот төрегіне кедергі келтіретін артық ауыс нәрсенің бәрінен арылу қажет. Тиісті түзетулер енгізілгеннен кейін оларды қайта-қайта өзгерте бермеу қажет. 2015 жылдан бері қылмыстық және қылмыстық процестік кодекстерге 1200-ден астам өзгеріс енгізілген. Осылай деп мемлекет басшысы айтқан болатын. Осы олай болса, осы бағытта қазіргі таңда қандай өзгерістер болып жатыр, не істеліп жатыр сіздердің тараптарыңыздан, осын тарқатып айтсаңыз. Рахмет сұрағыңызға. Шында да мемлекет басшысына осы мәселе бойынша баяндалған. Біз қылмыстық кодекс пен қылмыстық істер жүргізу кодексінің жаңадан ревизия жұмыстарын бастап, және де ол үшін әдейі арнайы ведомствоаралық топ құрып, оған жан-жақты сарапшыларды, құқық қорғау органдарының, құқық қорғаушылар сосын ұлттық емес ұйымдардың өкілдерін қосып, қылмыстық кодекс пен қылмыстық істер жүргізу кодексінің баптарын бір-біріндеп саралап, мыңнан астам бапты саралап, талқылап, және де 1200-ден астам ұсыныс пен ескерпелерді ескеріп, жаңа заң жобасын дайындап болдық, және оны үкіметке қарауға енгіздік. Негізінен тарқатып айтатын болсақ, бұл заң жобасы үш блоктан, негізгі үлкен үш блоктан, үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім ол әрине адам мен кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау. Оның ішінде бірінші блоктың ішіндегі мәселелердің ішінде айтатын болсақ, ол және адамдардың бизнестерді, бизнес кәсіпкерлердің, бизнес өкілдерінің, мысалы, құқық қорғау органдарының маманы не қорытынды жазып, соның негізінде қылмыстық іс тіркеуге болмайтынды, оған тыйым салынатыны. Сосын, мысалы, азаматтық құқықтық даулар болып жатса, ол жағдайларда да қылмыстық іс тіркеуге болмайтынды. Сол сияқты нақты-нақты шаралар көзделген. Және де, мысалы, кәсіпкерлік ұйымның қылмыстық ұйымдасқан топ ретінде қарастырылмауы. Нақты мысал ретінде, мысалы, бір жеке меншік шаруашылықта бір, егер оған қатысты іс қозғалса, оны міндетті түрде ұйымдасқан топ деп пайымдайтын бұрындары. Қазірдің өзінде. Және яғни оның басшысы бар, орындаушысы бар, рөлдері анықталған деп, одан сайын қылмыстық істің ауырлауына алып келеді. Бұл біз дайындаған заң жобасы бұндай тұрғыға тыйым салады. Екінші үлкен блок ол мына қылмыстық істер жүргізу процесінде бәсекелестікті нығайту блок болып табылады. Яғни адвокаттардың, қорғаушылардың жағдайын, ролін арттырады. Өйткені қазіргі заманға, қазіргі жағдайға қарағанда ол айыптау бөлімі, айыптау жағы мықтырақ болып тұрды, басымдау болып тұрды. Айыптау жағы басымдау. Мына президент айтып отыр ғой, сот төрелігіне кедергі келтіретін артық ауыс түйіс нәрсенің бәрінен арылу қажет. Вот ол біздің үшінші блогымызда. Үшінші блок. Үшінші блокта ол, яғни жаңағы дұрыс сіздің сөзіңіздегі келтірілген тапсырма, ол біздің блокта оңтайландыру көзделген, және бюрократиядан арылу көзделген. Яғни ол жерде нақты біздің электрондық форматқа ауысу, мына сот төрелігін жүзеге асыруға ол жеңілдетеді бір жағынан. Екінші жағынан, мысалы, интернет бойынша қылмыстар істелген қылмыстар кезінде біз, мысалы, жәбірленушіні интернет арқылы беттестіру, сол сияқты жұмыстарды атқара аламыз. Осындай нақты-нақты нормалар көзделген. Енді осы мемлекет басшысы әділ сайлау өткізуді міндеттеген барлығымыз білеміз, оны үнемі президент айтып жүр. Енді қазіргі таңда мына сайлау науқаны жүріп жатқан кезде, айтпақшы, бүгін үгіт насихат күнінің ең соңғы күні ғой, ертең тыныштық, бүрсі күні сайлау болады. Мына енді президенттің бір берген осыған қатысты президент жолдауының үзінді келіп отыр. Президент былай деп айтқан болатын болса, партияларды тіркеу рәсімі едәуір жеңілдейді. Тіркеу үшін 4 есеге, яғни 20 мыңнан 5 мың адамға азайтқан жөн. Өңірлердегі өкілдер саны 600-ден 200 адамға төмендетіледі.
партия құрушын азаматтардың бастамашыл тобының ең төменгі саны 3-тен 1-ге, яғни 1000-нан 700 адамға азаяды, сонда құрылтай съезін өткізуге және филиалдарды құруға берілетін уақыт көбейеді деген болатын. Бұл президенттің нақты жолдауда берген тапсырмасы. Осы бағытта енді жұмыс қалай өрбіттіңіздер? Жаңағы сөзіңіздің жаны бар тапсырмасы нақты орындалды деп айтамын. Былтыр заң жобасы қабылданды. Бұл біздің... Қазір сол қабылданған заң жобасымен партиялар жұмысы жүргізіп отыр. Яғни біздің еліміздегі демократияландыру және де былай өзіміздегі партия жүйесін, партия құру жұмысын жеңілдету сол салада қабылданған шаралар ретінде қарастыру керек. Сондықтан қазір мысалы... Сол заңының қабылданған заңының нәтижесінде партиялар тіркеліп, қазір сайлауға қатысып жатыр. Иә, рас айтасыз, біздің мысалы қазіргі кезде екі жаңадан ашылған және де тіркелген екі партия бар. Ол Жасылдар партиясы Байтақ және де Республика партиясы. Осы жаңағы заңның нәтижесінде соның арқасында құрылған. Жалпы қазір тіркелген, құрылған. Және де біздің қазіргі елімізде 7 партия бар, өзіңіз білетіндей. Сайлауға қатысып жатыр. Иә, сайлауға қатысып жатыр. Жақсы. Енді мүмкіндікті пайдаланып, біз бұл жерде қандай да партияға басымдық бермейміз, тек сайлауға қатысуға халықты, көрермендерді 19 күні біріксіздей сайлауға келуге шақырамыз. Енді тағы бір осы мемлекет басшысының үкіметке үнемі халыққа қолжетімді мемлекеттік қызмет ұсынуды міндеттеп келеді. Сіз басқарып отырған осы министрлікте де осы бағыттағы біраз жұмыстар атқарылып жатқанын білеміз. Мысалы осы мемлекет кепілдік беретін заң көмегін қандай азаматтар алуға құқылы және ол қай бағыттар бойынша көрсетіледі. Осы жағынан да халық енді хабардар болған дұрыс деп ойлаймыз. Тарқатып айтсаңыз. Иә. Өзіңіз білетініңіздей, конституцияда бізде осылай білікті заң көмегін алуға құқығы бар деп көрсетілген. Және де сәйкес заң нормалары бұл жерде нақты санаттарын, халықтың азаматтарының санаттарын көздеген қандай кісілерге, қандай халық санаттына тегін көрсетілуі мүмкін бұл заң көмегі. Яғни ол әрине көп балалы және аз қамтылған отбасылар, Ұлы Отан соғыс ардагерлері, бірінші-екінші топтағы мүгедектер және тағысын тағы сондай азаматтардың санаттарына тегін көмек көрсетіледі. Қазіргі заманда өзі халықтың тегін заң көмегіне қажеттілігі өте көп болып жатыр. Сол үшін әділет министрлігі тарапынан сәйкес шаралар қабылданып жатыр. Біз 14 не бойынша тегін хабарласу номер арқылы біз тегін... Қандай? 14-14. Осыған звондасаңыз болды? Мобильді құрылғыдан звондап, сол жерден тегін заң көмегін алуға болады, кеңес алуға болады. Өмірлік бір жағдайға байланысты бір кеңес ақыл естіп. Ал олардың статистикасы қалай? Осы жүйеске қосылғалы бері 14-14-ке хабарласушылар саны туралы мәлімет бар ма сізде? 5000-нан артық сонда бізге қоңырау шалынған, сондықтан бізде арнайы... Ол қай мерзімде? Былай қарасаңыз, жылдың басынан бастап жұмыс істеп жатырмыз. Азаматтар көмектер көрсетілген. Заңдық кеңес беріледі. Жақсы. Енді мына Әділет министрлігінде осыдан бірінші шілдеден бастап азаматтардың осы хал актілерін тіркеу функциясы мемлекеттік корпорацияға берілмекші. Бұдан халық не ұтады, не өзгереді, қандай пайдасы бар? Осы жағын айтыңызшы, бұл енді халықтың үнемі жүгінетін, осы бұл хал актілеріне жүгінеді ғой. Осыған қатысты не айтасыз, не өзгеріс? Негізінде мемлекеттік бұл корпорация әрине де халықтың қамтамасыз ететін ұйым ретінде көптеген өзіне функциялар шоғырландырған, өйткені ішінде әлеуметтік қамсыздандыру мәселелері, жер учаскелер, сол сияқты қозғалмайтын мүлікті тіркеу, сол сияқты функциялар өздерінде көзделген. Және де бір жерде шоғырланған болған біз үшін ол да пайдалы деп ойлап, сол үшін ахат азаматтардың хал актілерін тіркеу мәселесін соңына мемлекеттік корпорацияға беру жөн деп ойладық. Сондықтан халықта ыңғайлы тиімді болады. Бір жерде болған тиімді. Бір жерде болады, дұрыс. Бұл бірінші шілдеден бастапты.
Осы ағымдағы жылдың бірінші шілдесінен бастап жүзеге аса бастады. Жақсы осы әділет министрлігі мемлекеттік қызметтерді цифрландыруда бірқатар осы жаңашылықтар бар екенін естіп біліп отырмыз. Осы олардың енді қандай олар нақты цифрландырылып жатыр, халыққа қалай үйде тұрып көмек алатын, не болмаса құжат алатын, қандай цифрландырылған құжаттарға қол жеткізуге болады? Сұрағыңызға рахмет. Мемлекет басшысына баяндалғандағыдай бізде қазір Digital Justice деген 12 жобадан құралған пул бар, проекттер жинағы. Оның ішінде сол 12 жобаның ішінде мысалы мемлекет мүлік иесінің ұйымы, ол яғни онлайн қазіргі OCI дейді ғой, сол онлайн OCI жүйесін мүлік иесінің ұйымдарын онлайн құрастырып, онлайн тіркеп, бұрынғыда ана жалтару, жалған ақпарат жіберу, жалған қолдарды жинап біздің әділет органдарына алып келіп, сосын басқа ұйымның басшысы келіп, басқа тұрғындардың жалған қолдары деп екеу соттасып, көп шу шығып жүрген мәселелер, жағдайлар бар. Қазір біз оның бәрін қойдыру үшін, тыю үшін цифрландырып, онлайн түседі бәрі, адамның ешқайда барудың қажеті жоқ. Тұрғындар осы мүлік иесінің ұйымына бір нені басу арқылы, кнопканы басу арқылы өзінің ниетін білдіреді, және де ұйым құрылу бір 10-15 күннің ішінде аяқталады. Өте бір тиімді нәрсе болады. OCI деп отырғаныңыз осы мүлік иелері бірлестігі деген осы ғой, онлайн жүйесі. Бұған қандай тағы да қызметтер кіреді? Яғни құру, екінші бізде тағы басқа жоба бар. Мысалы ол мүлік иелерінің бірлестігіне қатысты ма? Жоқ, ол бөлек. Е-нотариат, е-нотариус, ол жөнінде келесін тарқатып айтуға болады. Мысалы қазіргі заманда бір сенім хатты алу үшін міндетті түрде нотариусқа барып алдына келу керек. Сол сияқты шығындар, жол шығындар, уақыт кетеді. Біздің жоба бойынша үйде отырып онлайн нотариуспен видео хабарласу арқылы қосылып, ЕГАФтың материалдарын ала отырып, биометриялық дәлелдеу арқылы біз онлайн сенім хатты беру мүмкіндігін көздедік. Және де нотариус сол онлайн жасалған сенім хатты кез келген дүниежүзінде, кез келген неде нүктеден жібере алады, сіз барып ала аласыз. Сондықтан халық үшін өте ыңғайлы нәрсе, өте ыңғайлы жоба. Мына цифрлық нотариат жобасы деген е-нотариат осы ғой, кез келген жерден барып еліміздің болсын, дүниежүзінде кез келген интернет істесе болды, кез келген жерден сенім хатыңызды ала аласыз. Ал енді мына бұған дейін осы әділет министрлігінде осы е заңнама жобасы әзірленіп жатқанын осы хабарлаған болатынсыздар. Осы заң жобасына кеңірек тоқталсаңыз, бұл осы е заңнама не береді, қандай пайдасы бар, қандай жағынан жеңілдетеді, тарқатып айтыңызшы. Сұрағыңызға рахмет. Расында да е заңнама жобасын біз дайындау үстіндеміз. Бұл жобамыздың үлкен бір мақсаты бар, заңнама саласын дайындау шеңберінде көп қазіргі таңда көп жүйелерді біріктіру. Бізде әртүрлі жүйелер бар, заң жобаларын қарастыратын мемлекеттік органдар ішінде. Сол бәрі жүйелердің бәрін бір арнаға келтіріп, біздің бір арнада болып, бәрін онлайн заң жобасының досиесін дейді, ол досие бір жинақы, бір заң жобасына, бір заң жобасын бастамашылық еткен, мысалы депутат болсын, мемлекеттік орган болсын, сол заңға қатысты бүкіл тарихы, кім қандай ұсыныс енгізген, қандай ескертпелер болған, қандай сараптамалар жүргізілген, сол бойынша бүкіл досие қалыптастырылады да заң бастамашылық еткен сәттен бастап қабылданғанға дейін толықтай қамтамасыз етіледі және қарастырылады. Жақсы, енді мына үкіметтен парламентке баратын заң жобаларының барлығы әдетте сіздердің министрліктеріңіз арқылы өтеді. Барлық заң жобаларының барлығы сіздерге келіп түседі, сіздер оны ықшамдап оның барлығын парламентке тапсырасыздар. Оның енді сапалы келуі, сапалы келмеуі ол парламенттің өзінің енді құзыретінде, нарығы айтады. Жалпы осы өткен жылы парламентке қанша заң тапсырдыңыздар? Биылғы жылды сіздерге парламентке тапсыруға қандай жоспарларыңыз бар? Қанша заң тұр? Сіздер енді үлкен процесс қой, жүріп жататын, дұрыс тоқтамайды ғой бұл.
Рахмет. Расында да бізде үкіметте заң жобалау жоспары бар. Жылдық, әр жыл сайын біз дайындаймыз. Және үкімет қабылдайды. Сол заң жобалау жоспарына сәйкес былтыр біз 25 заң жобасын енгіздік неге парламентке. Биыл да заң жобалау жұмыстарының жоспары дайындалған. Оның ішінде 24 заң жобасы көзделген. Осы 23 жылғы бұйырса заң жобасы. Жобалау жоспарында көзделген көптеген заңдар бар ішінде. Оның ішіндегі мысалы мына қылмыстық істер кодексі мен қылмыстық істер жүргізу кодексін ревизиялау ішінде сол сияқты заң жобасы. Және де мысалы су кодексі сол сияқты. Осы заңдар. Жалпы мен көрермендерге айта кеткім келіп отыр, Азамат Несіпбайұлын енді мен бұрыннан өзіңіз журналист болып жүргеннен білемін. Үнемі осы үкіметтің тарапынан, министрліктің тарапынан осы жұмыс тобының отырыстарына парламенттеге қатысып, үнемі осы министрліктің атынан талай жиналыстарға қатысқаныңызды білетін сол кезден. Содан шығар, сіздің мына министр болып төменнен көтеріліп бүгінгі министрге дейін жеткеніңіз, қазір қарап отырмын, алдыңызда бір қағаз жоқ. Бұның барлығын енді бұл енді ешқандай бір мақтау асыра айтқандық емес, бұл сіздің осы іштен шығып бүкіл цифрлардың бәрін жатқа білетін дегеніңізді көрсетсе керек. Мен әдейі басқа жағынан да сұрақты былай да қойып көрдім, ешқайсысына мүдірмедіңіз. Жұмысыңыз жемісті болсын. Енді дұрыс таңдау жасалған екен. Осы үлкен халықтың сенімін ақтап елге қызмет етіп жұмыс жасай беріңіздер. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Енді президенттің алға қойған мақсат міндеттері айқын, нақты, сол бағытта жұмыс жасаңыздар деп сенеміз. Құрметті Беке, өз сөзің аяқтау ретінде айтсам, бір ұлы абайымыздың 37-ші қара сөзін айтқандай, егер мен закон қуаты қолымда болса, адамның мінезін түзеп болмайды деген адамның тілін кесер едім дейді. Бәрекелді. Сондықтан арасында да заңнаманы жетілдіріп, заңнаманың нормаларын, тұрғыларын сәйкес келтіріп, елімізге өте ыңғайлы, өте қолайлы қылсақ, ертең мысалы ол еліміздің өркендеуіне де көп септігін тигізеді. Және де мысалы өзіңіз білетіндей, былтыр Ұлытауда өткен үлкен құрылтайда мемлекет басшымыз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың айтқаны бар. Заң үстемдігін орнатпаған ел түбінде құрдымға кетеді дейді. Сондықтан біздің еліміздің заң үстемдігі биік болатындай, құқықтық тәртіп, құқықтық сананың биік болатындай өте көп жұмыс алдымызда тұр. Соны біз жүзеге асырып, президент тапсырмасын орындауға дайынбыз. Бәрекелді. Сізге көптен көп рахмет. Жақсы, рахмет, Азамат Несіпбайұлы. Мына сізге шынымен де сүйсініп отырмыз. Енді көптен осы бір соңғы бір 10 жылдықта бір әділет министріне бір жарымай келіп едік шыны керегінде. Мен енді өз атымнан жалпы мына журналистердің куә болып жүрген нәрсесіне қатысты айтып отырмын. Мына сіз сияқты мына Абайдың сөзінен заңға қатысты Абайдың қара сөзінен сілтеме жасап отырып сұхбат беріп отырған министрлік, ол министр деген өте аз, кем деген. Сол себептен жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Алға қойған мақсат міндеттерді халық үшін адал атқаратыныңызға сенім білдірейік. Студиямызға келгеніңізге рахмет. Жұмысқа табыс тілейміз. Рахмет. Сау болыңыздар. Осымен бүгінгі бетпе-бетіміз аяқталды. Әрқашан бетіміз жарық, жүзіміз жарқын болсын. Сау болыңыздар.